Сұрақ кісі зina жасап қойса, Алла кешіретіндей қандай амал жасауы керек? Бұл зina, білесіздер, бұл қазіргі уақытта қоғамдағы үлкен дерт бұл. Бұл зina әшейін бір ойыншық болып қалған қазір. Мектептегі баладан, студент болсын, қызметтегі адамдар болсын, зinaдан қорқпай қалды қазір. Бірақ zina бұл үлкен дерт. Zinaның бір ғана азабын айтып берейін сіздерге. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам миражға шыққан уақытында бір еркектердің бір қанды іріңді ішіп құсып атқандығын көрді. Сонда Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Я Жабраил, мынау не қылып жатыр?" деді. Бұл деді, қияметке жақын болатын, сенің үмметіңнен шығатын зинақорлар мыналар деді. Бұлар өздеріне ұқсаған зинақорлардың алдыңғы әуретінен ағып атқан іріңді ішіп жатыр деді. Ол ішіне күйдіріп тұр, одан құсып жатыр бұл деді. Бұлар осы азаппенен дайын болады деді. Қараң, бір ғана азабы бұл, кішкентай ғана азап. Енді бұл зина жасап қойған адам тәуба қылу керек, истиғфар қылу керек. Әлбетте Алла мейірбан зат, күнәні кешіреді. Адам ең бірінші Аллахтың аятына қайту керек. Аллах субхана тағала Құр'ан-ы Кәрімде "Вала тақрабуз зина" дейді. Зинаға жақындамаңдар дейді. Зинаға жақындамаңдар деген не деген? Бізде келеді де қол беріп амандасады. Ол да қалды. Енді сүйісіп амандасады. Қараңызда, міне "Вала тақрабуз зина", зинаға жақындамаңыздар деп жатыр. Әсіресе бізде қазір көбірек осы орамал мәселесінде де көп нәрселер болып жатыр. Бұл орамал біздің ұятымыз, арымыз, намысымыз бұл. Орамалда болатын болса, иманды болатын болса, жөзекшелік болмайды. Арамнан тексіз баланы туылмайды. Баланы туып алып бір көшеге тастап кетпейді. Зина қылған адамның, яғни сол зина қорлық қылған еркектің, яғни мүшесінен аққан ұрық әйел кісінің жатырында жоқ болып кеткенге шейін Аллахтың лағнеті жауып тұрады деді сол еркекке. Түсіндірадың ба? Зина қылған еркектің аспабынан атылған ұрық әйел кісінің жатырында қанша уақыт болса жоғалып кеткенге шейін соған Аллахтың лағнеті айтылып тұрады деді. Сосын көп тауба қылу керек, Аллахтан көп кешірім сұрау керек. Көз зинасынан да сақтанады. Көз зинасынан. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in үйіне Abdullah Ümmü Mektum деген soqur adam geldi. Soqur kişi geldi. Сөйтіп Ayşe anamız шығып қойып кетер деді. Бір орамалдарың жауып деді. Үші деді, я Расул, бұл соқыр ғой деді. Не, сен де соқырсың ба деді. Қараң, сен де соқырсың ба деді. Біздің әйелдеріміз беймалал телевизорды көріп алдырып, фигурдың еркектерді көріп атыр. Biz ırjıyıp oturmuş, şahit olup alıp. Ол да zinaga giredi. Zinaga giredi olsun nerseler.